Ал жалпы елде эпидахуал түзеліп келеді. Вирустың таралу бойынша еліміз сары деңгейде тұр. Өйткені қазір 5 өңірде ғана жағдай күрделі, 6 облыста орташа, ал қалған өңірлер жасыл аймақта. Індетке шалдыққандар санының күндік көрсеткіші де азайып келеді. Кеше 1558 адамның вирус жұқтырғаны анықталды, ал вирустық белгілері бар пневмонияға 10 адам шалдыққан. Коронавирус пен пневмониядан бір күнде 24 адам қайтыс болды.